башчысының бұл шешімі еліміздегі тұрақтылық пен демократиялық бағыттың ілгері басуына септігін тигізеді деп санайды еліміз сарапшылары. Бүгінгі мемлекет басшысының кезектен сайлау өткізу туралы шешімі бірнеше себептерге байланысты анықталған. Біріншіден, ол бүгінде Қазақстанда көптеген халықаралық трансұлттық корпорациялардың өкілдері бар, ірі бизнес өкілдері бар, халықаралық бизнес өкілдері бар, инвесторлар бар. Сол инвесторларға бүгінде нақты саяси актор керек, нақты саяси ойынның ережесі керек. Яғни, 19 наурызда президент өкілеттігін тоқтату туралы шешім қабылданғаннан кейін ең бірінші сұрақ әрине инвесторларда туындады. Қазақстан алған міндеттемелерді орындай ма? Қазақстан инвестициялық жобаларды жүзеге асыра ма, ары қарай өзгертпей ме? Бір жақтағы қаржы, бір жақтағы мәселенің барлығы қалай туындайды деп. Сол себептен бүгіндегі ең басты факторлардың бірі ғана ол бүгіндегі инвесторлардың жаңағыдай Қазақстандағы жүзеге асып жатқан жобаларының ары қарай тұрақты даму үшін, ары қарай тұрақты жүзеге асуына биліктің тұрақтылығы, биліктің сенімділігі, биліктің нақтылығы қажет. Сондықтан да ресми президенттің легитимді билігі, яғни уақытша емес, бір жылға емес, легитимді ұзақ мерзімдегі билік оларға ары қарай жобаларды тиімді жүзеге асуға мүмкіндік